Ресейден қол жетімді бағаға көлік сатып алғысы келген азамат миллион теңгесінен айырылды. Бірнеше мәрте қашықтан алдын ала төлем жасап қойған елорда тұрғыны алаяқ қалданғанын кейін білген. Енді көлікте ақша да жоқ. Бұл мәселеге қатысты тәртіп сақшылары не дейді? Жалған хабарландырумен қатар алаяқтар тағы қандай қулықтарға барады? Толығырақ келесі бейне материалда. Еркебұлан бас шаһардағы жедел жәрдем қызметінде фельдшер болып жұмыс істейді. Осыдан бірнеше ай бұрын темір тұлпарға міну арманының күл паршасы шықты. Шетелдік маркалы көлікті Ресейден Қазақстан шекарасына жеткіздім, кеденнен өткізу үшін ақша аударуын керек деген алаяққа қалай ғана алдандым деп налиды елорда тұрғыны. Машина тауып 2 миллионға көргем. Ол Россияда тұр деген соң, оларға хабарласқан кезде ол айтты: бензинге, ішіп жеуге, тамаққа, жататын орындарға 50 мың теңге жіберуін өтінді. Мен 50 мың теңге оларға салып жібердім. Енді сосын постқа келген кезде олар постың суреттерін жіберді, сақшылардың суреттерін жіберді. Арестте машина тұрғанын айту себебімен менен 300 мың теңге сұрады. 300 мың теңге оларға жібермейін деген басында сенген жоқпын. Өзінің видеосын жібереді, фотосын жібереді, семьясын жібереді. Аллаға жалынады, Аллахтың күлін істеп, ораза айын айтып, бәрін имамбыз ғой деген себептен мен оған сеніп 300 мың теңге оған салып жіберемін. Оларға ақша түспегенін айтып, менен тағы 300 мыңнан көптеу сома сұрайды. 350 мың. Сорақысы сол, әккі алаяқтар сатушы ретінде ғана емес, сатып алушы кейпінде де алдауға көшкен. Көп жағдайда белгілі бір тауарды сатып алу үшін олар курьерлік қызметті ұсынады. Жалған сілтеме жіберіп, SMS хабарлама арқылы келетін кодты және банк карточкасының құпия сандарын біліп алғысы келеді. Атыңызға несие рәсімделді деп алдап, алаяқтың әрекетінен құтқарғандай болып, сау адамды ақылынан алжастырады. Кибер алаяқтықтың алдын алу үшін біз онлайн хабарландыру платформаларымен бірігіп жұмыс істейміз. Сондай-ақ әлеуметтік желі арқылы тұрғындарды айла амалдардан сақтануға шақыратын бейнероликтер көрсетеміз. Ал қылмыстық істердің ашылуы біраз уақытқа жетеді. Себебі алаяқтар көбінесе ақшаны шетелдік есепшоттарға аударуды сұрайды. Біз сол жақтың құқық қорғау органдарына хабарласып мәлімет аламыз. Елордада жыл басынан 3000-нан астам интернет алаяқтық тіркелді. Тәртіп сақшылары 110 алаяқты ұстап, қылмыстық жауапкершілікке тартты. Олар 150 миллион теңге көлемінде залал келтірген. Ақмола облысында да жымысқылардың әрекеті көбеймесе азаймаған. Ағымдағы жылдың басынан қазіргі таңда Ақмола облысы полиция департаменті Серноград аудандық полиция бөлімінде 88 интернет алаяқтық қылмыстары тіркелген. Қазіргі Ресей аумағында отырып алып, мына Қазақстанның азаматтарын алдайды. Полиция, Ақмола облысы полиция департаментінің криминалдық полиция басқармасымен бірлесе отырып, мысалы, жәбірленушінің жаңағы банктік карточкасынан ақша шешіп алынса, акционерлік қоғамның банктік карточкаларына соттың санкциясын шығарамыз. Ол соттың санкциясында жаңағы ақшалар қайда аударылды және ақшалар қайсы жақтан аударылғанын біз сондай санкция аламыз да, кейіннен жедел іздестіру шараларын жүргіземіз. Кез келген сауда саттықта алаяқтарға ұрыну тәуекелін біле тұра, ересек адамдардың бармақ тістеп, жер сипап қалуын психолог мамандар былай түсіндіреді. Алданып қалған адам еңбек етуге көшу керек. Ол сол алдануға салған ақшасын өз еңбегімен тапқан жоқ. Ол не өзінің ата-анасының ақшасы, не ол өзінің күйеуінің еңбекпен тапқан ақшасы, үйде отырған әйелі салады, немесе әйелінің тапқан ақшасы күйеуі салады. Сондықтан өзіңіз еңбек етпейінше, ақшаның құнын түсінбейінше, бұл не арқылы келеді екенін білмейінше, бұл алдану сізде әлі 10 рет, 20 рет қайталанатын болады. Трагедия осы жерде. Сауданы онлайн немесе телефон арқылы жүргізген кезде екінші тарап өзі туралы нақты ақпарат пен нотариалды куәландырылған құжаттарын ұсынбаса, оған жауап бермеу керек. Төлем жүргізу процедурасынан шикілік байқасаңыз, абонентті дереу бұғаттау қажет, дейді тәртіп сақшылары. Мейірлан Алтынбек, Болат Абдуллин, хабар 24.